Сәлеметсіздер ме, достар? Бұл видео кішкене жарнамаға да қатысы бар, бірақ жылдам ақшаның мен үлкен плюстерін айтып кетемін. Негізінде өз арамызда білесіздер, жылдам ақша проценті ойбай, көп, жылдам ақша ол жаман, ол болмай деген сөздер қалыптасып кеткен. Менде келсем, кішкене келсем, иә, болады ондай. Ондай сөздер айтылады. Менде жамандадым осы күнге дейін. Бірақ мен Monimain компаниясымен келісім шартқа отырғаннан кейін оның себептерін оқығанда мен шокта болдым. Плюстері өте көп екен. Мен қазір плюстерін айта беремін. Біреуден жаман атты болып ақша сұрап жүргеннен көрі жылдам ақшадан алған жақсы емес пе? Біреу сізді жаман ойлап кетеді, мысалы ақша бар ма десеңіз, ол сізді жаман ойлап жүреді. Бидалак, байғыз ақшасы жоқ деп. Достарынан сұрасаң тағы сол, барлар жоқ дейді, бар болса да жоқ дейді, тағы да ренжисің, жаман атты боласың. Ал жылдам ақшадан алсаң сізді ешкім білмейді, алыватсыз ба, сіздің жағдайыңыз қандай деген сияқты. Тіпті достарыңыздан алсаңыздар да оған бару керексіздер, себепті түсіндіру керексіздер, туысқанға бару керексіздер, себеп түсіндіру керексіздер, звондап та уақытын кетіреді. Ал жылдам ақшадан онлайн алсаңыз, телефон номеріңізбен бірден карточкаңызға 15 минутта ақша түседі. Сонда керегі өзіңіз телефон номеріңіз, ол барлығымызда бар, құжатымыз, ол барлығымызда бар, және кез келген пластикалық карточка, ол барлығымызда бар, соған 5 минутта түседі. Уақытты үнемдейсіз шыны керек. Біреуге барып жүресіз, звондайсыз, ситуацияны түсіндіресіз, көбісі түсінбейді. Банкке барсаңыз да сол, очередьке тұрасыз, талон аласыз, байқай, шу, маршрутпен, таксимен, ойшым, уақыттың бәрі кетеді. Ал онлайн алғанда ешқандай уақыт керек емес. Телефоныңызға кірдіңіз, 2-3 кнопканы бастыңыз, болды, ақша карточкада. Мысалы, сізге моментально дәрі керек болады. Аптека 24 сағат жұмыс жасайды. Сізге, Құдай сақтасын, срочно бір таблетка керек болады, бастың дәрісі. Ақша жоқ, дым ақша жоқ. Не көмекке келеді? Әрине, жылдам ақша көмекке келеді. Телефон Телефонға кіресіз, моментально получить деньги дейсіз, 5 минут болмай ақша карточкаңызға түседі. Ондай жер кім айтып ойлаңызшы, ал жылдам ақшаны қалай жамандайсыз осыдан кейін? Кім сізге түнгіште ақша береді? Таксиге ақша керек болып қалады мысалы. Түнгі таңғы 4-те кім сізге ақша береді? Звондаңыз кез келген адамға. Көтермейді телефонды. Оны соғуда ят одың қасында. А банктер оны айтпай ақ қояйын. Таңғы 4-те банк ашылса, 3-те банк ашық тұрса мен білмеймін ал. Жылдам ақша онлайн алғанда қанша аласыз, сонша процентпен қосып бересіз. Ешқандай құпия комиссиясыз, скрытый комиссиясыз, жасырын комиссиясыз, рахат кәдімгі. 15 мың алдыңыз, 18 мың қайтарып бересіз. Ол дұрыс қой енді. Жылдам ақшада сайтқа төлеу керек, өзінің рабочийлары бар, бастықта ақша алу керек, бәрі зарплатада жүргендер. Мысалы, жылдам ақша компаниясын түсінуге болады. Осы күнге дейін мен жылдам ақшаны кәдімгі хайтып тетіп келдім, жалмауыздар деп. Бірақ мен мына себеп түсінгеннен кейін шок болдым. Оларда да сайтта төлеу керек, оларда жалақы беру керек. Тіпті расход көп қарап отырсаңыздар, сондықтан түсініспеушілікпен қарау керек. Ешкім бұл өмірде тегін жұмыс жасап, сіз де жұмыс жасап жүрген жоқсыз. Тегін 9-дан 6-ға дейін жүрмейсіз, сондықтан барлығына түсініспеушілікпен қарау керек, бауырлар. 20 мың алдың, 25 мың етіп қайтарып беру керексіздер. Оның да себеп жылдам деген ат айтып тұр. Оған үйрене беру керексіздер, процент деген бәлеге. Иә, ол минус, менде келсем, бірақ амал жоқ. Сосын банктен үлкен плюсы, банктер сізге 5 мың теңге бермейді, 10 мың теңге бермейді. Банктер 20 мың, 30 мың ірі ақша береді. Ал жылдам ақша сізге моментально 5 мың, 4 мың керек болса, сонда кез келген сумманы бере береді. Туысқандар, достардан, банктерден қарағанда жылдам ақша не үшін деп сұрамайды. Сізге бәрі жылдам ақша не үшін алуатсыз, кафеге отыруға ма, тамақ алуға ма, бәрі жылдам ақшаға. Сол себебін сұрамайды жылдам ақша. Тіпті достарымызға да, туысқандарымызға отчитывать отырамыз ғой, жағдай өмірімде мынандай болып қалды, ақша бере тұрасың ба деп. Соған сен уақытын кетіріп отырасың, бедалағы сияқтысы. Банктер егер пенсионныйың данные керек, анау керек, мынау керек деп отырса, жылдам ақша оған қарамайды. Сіз қанша табасыз, миллион табасыз ба, оған қарамайды. Тек қана бір ғана құжатпен бере береді ақшаны. Жылдам ақшада сол үйден шықпай ақ төлеп тастауға болады. Сол карточкамен төлеп тастауға болады онлайн ретінде. Яғни барып терминал іздеп жүрмейсіз, немесе кез келген киви терминал арқылы төлеуге болады. Ал терминал кез келген дүкенде бар. Жылдам ақша онлайн бір жақсы одобрение бере береді, соған мән беріңіздер. Рахат кәдімгі. Данныйыңызды толтырыңыз, болды, сақталып қалды, кез келген жерде одобрение бере береді. Ал банктер ойланып қалады, кейде жарты сағат 10 минутты күтіп отырасыздар. Сол ғана минус, егер банкпен салыстырсаң. Ал достар, туысқандар мүлдем айтпай қойын, көбінде жоқ деген сөз аласыз. Біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз. Айтпақшы, осы видеоның астында жылдам ақша алғыңыз келсе, Monimain-нен алуды сұраймын. Себебі Monimain-ді бірінші рет алсаңыз, сізге процентсіз ақша береді. Жасыңыз 22 жастан болу керек. Және проценттері өте төмен Monimain-де. Ол Қазақстанда ең алғаш рет ашылған. Иә, кішкене жарнамаға да қатысы бар болар, бірақ кез келген жылдам ақшаны ала беріңіз. Жай ғана мен Monimain-ді жарнама жасап жатырғаным ғой. Біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз.